Балды барлығы жақсы көреді. Бірақ оның қалай жасалатынын екінің бірі біле бермейді. Әсіресе сапалысын анықтауға келгенде бір талай бас қатыру керек. Оған кезекті кейіпкеріміз көз жеткізіп отыр. Бүгінгі кейіпкеріміз Анастасия, тәтті тағамдар дайындайтын маман. Қазіргінің тілімен айтқанда кондитер. Жақында үлкен кондитерлік өнімдерге тапсырыс салдым. Ерекшелігі сол құрамында балы көп болу керек. Сондықтан табиғи әрі сапалы бал іздеуге тура келеді. Қысқасы, кейіпкерімізге 50 литр бал керек. Бір талабы бар. Өнім биыл жиналған болуы тиіс. Алайда ондайды табу бір ойлағандай оңай емес екен. Біресе бағасынан, біресе сапасынан мін табылып жатады. 50 литр бал үлкен көлемдегі тапсырысқа жатпайды екен, сондықтан сатушылар литріне 2500 теңгеден сұрап отыр. Бұл мен үшін өте қымбат. О баста барлығына 100 000 теңге жұмсаймын деп жоспарлаған едім. Анастасия үшін біздің бағдарлама ұжымы аталған нарықты тыңғылықты зерттеп көрді. Алдымен анықталғаны балға деген сұраныс өте жоғары екен. Әсіресе тамақ өндірісінде. Сән әлемінде және медицина саласында кеңінен қолданылады. Қазақстан нарығындағы бал өнімдерін импорттық және жергілікті деп екіге бөлуге болады. Алғашқысына Ресейден, оның ішінде Алтай аймағы мен Башқұртстаннан келетін балдар жатады. Ал жергілікті деп еліміздің солтүстік, орталық және шығыс өңіріндегі омарташылар өнімін айтамыз. Яғни бұл шаруашылық осы аймақтарда жақсы дамыған. Балдың орташа бағасы литріне 2000 теңгеден, немесе келісіне 1500 теңгеден басталады. Құнның құбылуы өнімнің түріне тікелей байланысты. Бұлардың қатарында бал тоңаз, кәрез, бал ауыз және тағы басқалары бар. Жеке шаруалар аталған бал түрлерін қарапайым ара ұяларынан алады, өйткені ол көп шығынды қажет етпейді. Яғни араның өзін, оның ұясын және бірер құрал-жабдық сатып алу керек. Бұған қоса мемлекетке айына табиғатты пайдаланған үшін 700 теңге төлеммен сауда табысының 3% көлеміндегі салық бар. Айтпақшы, сатылатын бал өнімдері міндетті түрде арнайы сертификаттау мен зертханалық сынақтан өтуі тиіс. Кейін ол нарыққа 30% үстеме бағамен шығарылады. Бұл ақпараттарды бізге осы нарықта бірнеше жылдан бері еңбек етіп келе жатқан қызмет ұсынушылар берді. Ендеше олармен таныс болайық. Біріншісі Павел. Я считаю, что біздің салаға жақсылап көңіл бөлсе, ол еселеп қайтарымын береді. Яғни, табысты шаруашылықтардың бірі. Сондықтан көпшілік осыған назар аударса деймін. Сельское хозяйство. Станислав Шиманский. 81 жастағы қария өмірінің 25 жылын омарта шаруашылығына арнаған. Басқаша айтқанда, осы саланың ақсақалы. Өмір бойы жұмыс жасаған адам зейнетке шыққаннан кейін де тыныш отыра алмайды екен. Осылайша омарта шаруашылығына келдім. Бұған қоса бұрындары менің әкем де осы кәсіппен айналысқан болатын. Ал үшінші қатысушымыздың 30-дан аса ара ұясы бар. Бастапқыда балды өзім үшін жасап жүргем. Кейін кәсібімнің аясын кеңейтіп, өнімді саудаға шығара бастадым. Қысқасы, қай-қай қатысушы болмасын, Анастасияның тапсырысын орындауға дайынақ. Бірақ бұл құрмет үшеуінің біреуіне ғана бұйырады. Ал аталған жеңімпазды арнайы аукцион арқылы анықтамақпыз. Естеріңізде болса, клиентіміз ұсынылған балдың литрі 2500 теңге деген еді. Аукционның бастапқы бағасы ретінде осыны белгілейміз. Ендеше, кеттік. Ұсынар бағам литріне 2200 теңге. Өнімнің сапасына кепілдік беремін және клиенттің айтқан жеріне тегін жеткіземіз. 1800 теңге. Бұл биыл ғана алынған балы. Сертификаттаудан өткен, сондықтан сапасына алыңдамая қойсын. Барлық керек жарақпен кетер шығынды есептей келе 1500 теңгеге тоқтадым. Я, бұл екі тарапқа да тиімді баға. Өйткені кондитерлік өнімдердің дүкендегі құнын қараңыз, шарықтап тұр. Бұл жерде біздің еңбек те ескерілуі керек қой. Мен 1400 теңге деймін және одан төмен бағаны ешкім ұсынбасына сенімдімін. Реальная цена. Расымен де, бал үшін қазір 1400 немесе 1500 теңге ең төмен баға. Одан арты түрсек, өзіміз шығынға батамыз. 1200.
Мед. 1200 теңге. Биыл ғана жиналған балды жеткізіп берем. Сапасы жақсы. Өйткені оның өндірісін өз басым жіті бақылап отырдым. Тіпті еліміздегі ең дәмді балдардың бірі деп айтамын. Ақсақалдың жасын сыйлай келе сауданы осы жерден тоқтатамын. Басқа жағынан 1200 теңге деген мен үшін тым арзан. Сонымен Станислав Шиманский балдың әргелісін 1200 теңгеге сатуға келісті. Ал оны литрге шығарып болсақ, 1800 теңгеден келеді. Яғни Анастасия қалаған 50 литр 90 мың теңгеге шығып тұр. Сонда бастапқы 125 мыңнан 90 мыңға бағаны түсіре алдық. Жеңілдік көлемі 30%-ді құрады. Ал енді біз жеңімпаз сараптың омартасына, яғни бал арасы ұялары тұрған жерге аттанып, оның қалай жасалатынын өз көзімізбен көріп қайтпақпыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыз. Қазір біз Ақмола облысына кетіп барамыз. Жайқалып тұрған орманды алқаптың ортасында бірнеше омарта шаруашылығы бар. Соның бірі Станислав Шиманскийге тиесілі. Айтуынша аралар қыс мезгілінде Шымкентте болады. Жаз шыға арнайы жүк көлігімен осында жеткізіледі. Мамыр гүлдір жайқалып өсе бастағанда біз бал араларын осында жеткіземіз. Олар өсімдіктен бар қажетін алып алғашқы өнімді бере бастайды. Яғни нағыз бал маусымы осы кезде басталады. Мамыр гүлдің дәурені өте бастағанда басқа өсімдіктер бірінен соң бірі гүлдейді. Сәйкесінше аралар да жаз бойы тынымсыз еңбек етеді. Ал ауа райы қолайсыз кезде мал шаруашылығымен айналысушылар көмектеседі. Ауа райы қолайсыздау кездері жиі кездеседі. Мәселен, биыл жаңбырлы болды. Тек шілде айының басынан бастап қана аралар өнімді үйіп төкті. Алайда соның өзі бір талайға азық болады. Яғни жоспарды еселеп орындап тастадық. Кормовая база животноводства параллельно будет развиваться и пчеловодство. Біздің байқағанымыз мал және омарта шаруашылығымен айналысушылар арасында өте тығыз байланыс орнаған. Әсіресе жайылымды өзгерту кезінде жұмыс күшімен кетер шығынды бірге көтереді. Айтпақшы, осы жолға кететін шығын омарташылар қалтасына қатты салмақ салады екен. Қазір табысымыздың басым бөлігі осы тасымалға кетіп жатыр. Көліктер өте қымбат тұрады, бірақ жалдауға тура келеді. Мәселен, қазір оңтүстік пен арада қатынап жүрміз. Павлодарға да бару жоспарда бар. Сондықтан бірталай қаржы шығаруға тура келеді. Омарта шаруашылығының негізі аралар екендігі белгілі. Яғни олар үшін арнайы құралдар сатып алады, ұялар салып береді. Айтпақша, соңғысының бірнеше түрі бар. Сырттай жай қорап сияқты көрінгенмен ішкі құрылысы аса күрделі. Ал ондағы балды мынадай әдіспен құйып алады. Көбіне бұл жұмыстар қолмен жасалады. Алайда біздің қызмет ұсынушымыз уақыт пен күшті үнемдеу үшін электр энергиясымен жұмыс істейтін құрылғы сатып алыпты. Возникла необходимость в электрической медогонке. Такая необходимость. Негізі балды алу оңай шаруа емес, кемінде қасында бір көмекші болу керек. Ал электр энергиясымен жұмыс істейтін құрылғы оны қажет етпейді. Яғни жалғыз өзім барлық шаруаны атқарып шығалам. Человек мне не нужен, я сам работаю. Қазақстандық балдар импорттық өнімдермен қаншалықты бәсекеге қабілетті? Бізді осы сұрақ мазалаған болатын. Отандық шаруалар сапа жағынан ешкімнен қалыспаймыз дейді. Қазақстанда бұл шаруашылықты дамытуға барлық жағдай бар. Жеріміз үлкен, мемлекет қолдау көрсетеді. Бастысы жалқау болмау керек. Сонда ғана еңбектің жемісін көресің. Ең тиімді бизнес. Бар болғаны табысымыздың 3%-ын ғана салық ретінде төлейміз. Осындай қажырлы да қайратты шаруаға Анастасия алғысын үйіп төгуде. Өйткені оған үлкен жеңілдік жасалып отыр. Сонымен қатар оның цехы енді қазақстандық өніммен жұмыс жасайды. 24 кезет арнасына шын жүректен алғыс айтамын. Енді мен қол жетімді бағадағы және қажетті сападағы балды сатып ала алам деп ойлайын. Спасибо вам огромное. Бүгінгі бағдарламада клиент үшін таластың қызмет сапасын қаншалықты қол жетімді және қызықты қылатынын көрсеттік. Әзірге осы. 24 кезет арнасында келесі кездескенше сау болыңыз.